Тіліп берген қайып бергеніп, мұғалімге рахмет оның. Бірінші бөлім. Бұрын біздер қол шаршы дегенді білмейтұғын едік. Бір күні мен аға біздерді ауыл дүканына ертіп апарып, арқайсымызға бір қол шаршы аперді. Хам оны қалтаға қалай салып жүріп, қалай пайдалануды да үйретті. Әне сонан бері әр бір оқушының қалтасында бір қол шаршы жүретін болды. Бұл күта жақсы болады екен. Бір жерімізге сиятамса, түпіргенімізде жағып шаршы менен сыпырсақ, тап-таза болады. Гүлайда біздердің ғын шабын таппайтұғын болып кеадыр. Бұл кезлерді ауылыларда ауыл қожалығы деген ұйым дүзіліп, ол жүрінде үлкелердің түсінігі харқылы, хар түрлі болып тұрған пайтылар еді. Мұғалым біздерге харіплер, оларды біректіріп жазуды үйретіп, үйрету менен бірге ауылдың жағдайына шетте болмауды да ескертеді. Гейпара адамлар, дейді ол, өзін хақ адамдарындай саплап, ауыл қожалығына шын кеуілменен берілген сейді де, қолынан келген жамалығын аямайды, яғни көпшіліктің жиғанларынан ұрлайды. Деп өткен сапары склад ұрысы жөнінде ауыл адамының есімін қарыдан күманы барлығын айтты. Бұл ұрлық жөнінде ойланып, сол складдың ұрлық үшін тесілген жерден табылған орамалды қалтамнан алып, бір ығылдым де, оныңнан ештеңе абайлама және қалтама салдым да, Гүлайдың қасына бардым. Ол балалардың тазалығын тексеріп жатыр еді. Маған бұрылып бір қарады да бірден ескертті. Жолдас қасқым, сабақтыққа берілмей қол шашыңызды тығып қой. Оның бұл гапы маған күпті ауыр тиді. Сөйтсе де өзімнің салақлығыма да күйіне қалтама үңілсем, сол тауып алған шаршамның бір іші шығып тұр екен. Арман рас ысырып қойдым. Сонда да Гүлайға ашулы кепте қарадым. Менің де өзіңде Абрайым бар, класкомман. Соның үшін бұлайырақ шығады ескертеді болады ғой. Екінші сабақ уақытында сол шаршы туралы терең ойға берілдім. Кімнен түскен, неге қардың астында жатыр, кімдікі неге тасылап кеткен, ямаса абайсыз түсірген бе? Мен басқаларын абайламағанына қалай. Адамдардың айтуы бойынша ұры қар жаумастан бұрын келген, өйткені ізін білінбесін деген. Шынында да ол дұрыс ойлаған, ізі білінбей қалған. Ямаса бұл шаршы сол ұрылардан түсті ме екен? Ұрылардан неге түседі? Салақ адам, аңқау адам ұрлықлама. Бәлкім бұл шаршы есімірт қарынікі шығар. Қара абайсызда түсірген. Сондай ойлай менен толықта берді. Бірақ бақтыма мұғалім сабақ сұрамады. Егер сұрағанда сабаққа дұққат аудармаған сұрым ашылып, қалуы да сөзсіз еді. 4 сағат оқып біттік. Бірақ осы 4 сағат ішінде тауып алған шаршым туралы ойладым. Не пайдасы бар? Белгілі жұмаққа келе алмадым. Сабақ тарқағаннан соң да ойланып кетірман. Ізімнен Гүлай жетіп алып мені тоқтатты. Тұрды Мұрат. Екі иінін салып ауысып кетіпті ғой. Гүлайдың бұл сөзіне және жақтырмадым. Бірақ ол қасыма келді де жеңімнен тартып қолдың шетірегіне шығады. Енді ақылымған екен, міне кемшілігімді енді айтса болады деп ойландым да ізіне ердім. Басқа балаларды біздерді көріп іркілгендей еді. Сізді жүре берің деді Гүлай оларға. Бірақ Сәрсенбай кетпей тұр. Тұрды Мұрат, деді. Гүлай сыбырлап, қалтаңа бағанағы шаршыны шығар, мен қорқып кеттім. Біреу түкін ұрлап алдың деп сәулім салынса қайтемен. Сорым қайнап Абрайым төгілетұғын жағына еді айланды. Көпшілікке мені ұрлықшы балалар деп жайып жібермесе болар еді. Деп ойланып тұрғанымда Сәрсенбай біздерге қарай жүрді. Гүлай үндеместе мені тағы шеттірекке шығады. Неге мені жасырып сөйлесең, деді Сәрсенбай бақырып. Мен білмеймін. Мен сізді менен сырласайын, ойласайын деп едім. Естіңдер, деді де жүгіріп жөніне кетті. Екеуміз де аң-таң болдық, бірақ Гүлай оған ітібар берместен қалай шаршамды көрсет деп бұйрық етті. Мен қалтама қолымды сұғып өзімнің шаршымды шығардым. Бұны ағам жақындағанда қалаға барғанда келген еді. Шетлерінен ағасы бар сұп-сұлу. Оны қалтамнан алсам да шаршымның сұлулығына мақтанып Гүлайдың алдына масырайып тұрдым. Бұл емес, деді ол жеркініп. Гүлайдың ашуы сөзді маған батайын деді, сонда да оған сыр бергім келмеп тұр.
Өзі қалтама қолын соп тауып алған шаршымды ұслап жоғары көтерді. Мен ілесіз тұра бердім. Сен бұны қайдан алдың? Деді ол шаршыны өйір беріні үңіліп. Ұсы шаршы себепкі ұрлықшы деген атақ маған жауылмаса болар еді. Гүләй яман тік мінез, ұрлыққа қатынасың бар дейдау. Қалтамды алып жүріп, не қыламан? Деген ойлар басымда зу-зу өтсе де Гүләйдің алдында сыр бермеуге тырысып бақтым. Өзімдікі, екі шаршыны не қыласаң, деді Гүләй күліп. Біреуі кір болса, екіншісі мен еңбетімді сыпыраман дедім. Бұл шаршы сенікі емес, деп әңгімесін ол біратала кесіп айтты. Есқана сенікі емес, білемен, сенікі емес. Хағынан кел, хағынан. Гүләйдің бұйрықты сөздерін кем-кем батып баратыр. Өзі де пәтлі сөйлейді. Қанша жасасам да кісінікі екенін біліп қойды. Сонда мойныма алма бірінші айтқанымда тұрып қалдым. Бұл түйсен моланікі, деді Гүләй ойланып тұрмаса менің бетіме түгіліп. Енді бойым жеңілескендей болды. Бұл қыз бәрібір маған сенбейді. Сондықтан дұрысын айтқан шеп болмас дедім де мойынладым. Гүләй мені бұны тауып алған едім. Әне бағанағыдан бері солай де. Мен сені ұрлықшы деп дөхмет алмаймын ғой. Пәксен, білемен деп ол азмаз жауап ауыстырады да қаяқтан тауып алдың деді. Мен қашан қай жерден тауып алғанымды, қалай тауып алғанымды қалдырма сөйлеп берім. Дұрыс, деді ол бір нәрсені түсінгендей. Мен бұл шаршыны Дүйсен моланың қолында көрдім. Біздің үйге келгенде шай ішіп тамақ жеп, ұсы шаршы менің бетін сыпырғанын көрген мен. Дүйсен мола біздікіне де келіп еді. Мен сыра байламағанмын. Мынау қыздың шаққалығын ай, сезгірлігін ай деп ішімнен айтсам да оған онша сенбей. Соның шаршысы екенін қалай дәлелесек дедім. Сен қазірше бұл туралы түсіңнен шығармай тұр, деді ол әстерек. Ағам бүгін азанда жұмысқа кетерде апама түсілікке Дүйсен мола менен келемен деп еді. Мүмкін ол келер. Сонда әрекетлерін бақылау саған дәлелеп берімен. Қалай бақылайсаң, дедім сенбей. Апам маған шай қайнаттырады, сонда отынды көп етіп жағаман. Шайды ашшы демлеймін. Ол кісінің өзі жүрі тершіл адам. Сонан соң терлейді. Шай кесеге терін тамызып отырмайды ғой. Мен Гүләйдің бұл ақылынан таңланарымды да, таңланбасымды да білмедім. Бірақ әзірше ешкімге білдірмей тұруға уәде бердім.